Ассалаумағалейкум достар. Бүгінгі біздің бейне сабағымыз break және continue операторларына арналады. Сонымен бастаймыз. Енді break және continue операторлар жайлы қысқаша теориялық мәліметтер айтып кетсек, жалпы бұл операторлар Pascal тілінде басқару операторлары деп аталады. Бұл екі операторда циклдық операторлардың денесінде қолданылады. Енді жалпы бірінші break операторы циклдың жұмысын тоқтатып, циклдан шығуды ұйымдастырады. Басқаруды циклдан кейін орналасқан операторға береді. Демек, циклдың жұмысын тоқтатады деген break операторы, одан кейін барып циклдан кейін бізде қандай оператор тұр, басқаруды сол операторға береді. Яғни бұл деген сөз жалпы циклдан шығуды ұйымдастырады. Бұл оператор. Continue операторы өзінен кейін орналасқан операторлардың барлығын орындамастан тастап кетеді. Бағдарламаның басқаруын цикл операторының басына береді. Демек, бұл оператор өзінен кейін қандай әрекеттер орналасқан, қандай әрекеттер жасалу керек, солардың барлығын тастап кетеді. Яғни бағдарламада орындамай кетеді циклдың денесінде. Ал бағдарламаның басқаруын қайтадан циклдың, яғни цикл операторының басына береді. Енді әрине біз бұл екі оператор жайлы нақты бір мысалдар келтіреміз. Сол мысалдар арқылы бұл операторлардың жұмыс принципімен жақыннан танысатын боламыз. Ал әзірге теориялық мәліметтер осы, мыналарды жазып алсаңыздар болады. Сонымен достар, енді сіздермен бірге break операторына нақты бір мысал келтіру арқылы оның жұмыс принципімен танысатын боламыз. Бізде қарапайым есеп берілген 1 мен 50 арасындағы 6 мен 8-ге бөлінетін бірінші санды анықтау керек дейді. Енді осының біз сіздермен бірге бағдарламасын құрып көрейік. Әрине бұл жерде біз циклдарды қолданамыз. Аралық диапазон белгілі болған кезде біз сіздермен айтқан болатынбыз for циклын қолдану ыңғайлы деп. Енді бағдарламаның кодын жазып көрейік. Демек, for циклымыз санағышымыз, яғни i тең 1-ден do қаншаға дейін? 50-ге дейін. Do орында. Енді бағдарламаның коды мынандай болады. Енді біз шарт тексереміз. Егер санымыз қалдықсыз 6-ға бөлінсе, солай ғой. Және қалдықсыз мод 8 тең 0. Демек, яғни санымыз қалдықсыз 6-ға бөлінсе, және де санымыз қалдықсыз 8-ге бөлінсе, олай болатын болса, then break. Break, яғни циклды тоқтатамыз. Ал соңында табылған нәтижені экранға шығарамыз. Әрине, қазір жұмыс принципімен нақтырақ танысатын боламыз. Кеңінен бірінші жазып алайық бағдарламалық кодты. Сол табылған санды экранға шығарамыз. Сонымен орындап көрейік. Бізде 24 деген мән шықты. Енді бұл жерде қалай жұмыс істейді жалпы break операторы? Біздің мақсат циклды 50 рет қайталау. Яғни осы 1 мен 50 арасындағы 50 рет қайталап отырып, сол арасындағы 1 мен 50-ның арасындағы сандарды 6 және 8-ге бөлінетіндігін анықтау керек. Біз шарт жаздық. Егер сол санымыз қалдықсыз 6-ға бөлінсе, және де қалдықсыз 8-ге бөлінсе, онда сол циклды тоқтату керек. Тоқтатамыз. Демек, ол сан табылды деген сөз ғой. Бірінші сан табылды. Яғни 6-ға да 8-ге де бөлінетін сан табылды. Демек, ары қарай енді циклды қайталаудың қажеті жоқ. Сол себептен де біз циклды break операторы арқылы тоқтатамыз. Break операторы циклдың жұмысын тоқтатып, басқаруды циклдан кейінгі операторға береді. Яғни мына циклдың денесі болатын болса, бұл break операторы циклдың жұмысын тоқтатып, циклдың денесінен кейінгі операторға басқаруды береді. Яғни экранға жауап 24 деген жауап шығады. Міне break операторының жұмысы осындай. Енді достар, келесі кезекте сіздермен бірге continue операторы жайлы сөз қозғайтын боламыз.
Жалпы бізде мынандай бір есеп берілген болсын. 5 санын тастап кетіп, 1-ден 10-ға дейінгі сандар экранға шығарылсын. Демек, 1-ден 10-ға дейінгі сандарды экранға шығарамыз, арасындағы 5 санын біз тастап кетуіміз керек. Бірінші бүкіл сандарды экранға шығарып алайық. Бірінші бағдарламаның коды келесідей болады. Сонымен for санағышымыз бірге мешеледі, 1-ден 10-ға дейін do begin end. Ең бірінші жай қарапайым бірінші сандарды экранға шығарып алайық. Write оператор арқылы шығара берейік сандарды. И аралар ашық болу үшін пробел қояйық. Сонымен көріп тұрғандарыңыздай 1-ден 10-ға дейінгі сандар бізде экранға шықты. Енді біздің мақсат 1-ден 10-ға дейінгі осы сандардың арасынан жалпы 5 санын тастап кету. Яғни 5 санын шығармай қою. Ол үшін біз енді келесі әрекетті орындаймыз. Демек, шарт жазамыз. Егер цикл санағышының мәні 5-ке тең болса, 5-ке тең болса, then, яғни continue. Өтіп кет деген сөз ойын, жалпы тастап кет деген сөз. Енді бұл не істейді? Жалпы орындап көрейікші бірінші. Көріп тұрғандарыңыздай, бағдарлама нәтижесінің барысында бізде 5 деген сан экранға шыққан жоқ. Яғни біз 5 санын тастап кеттік. Демек, бірінші не істейді? Әдеттегі for циклы, яғни цикл санағышының мәні 1-ден бастап айналады. Цикл санағышының мәні, егер бірінші басында әрине 1 келеді, 1 5-ке тең, бұл жалған пікір болғандықтан, мынау continue операторы орындалмайды. Одан кейін 1 деген сан экранға шығады. Енді мынау 2 болады, 2, одан кейін 3, одан кейін 4, одан кейін 5 болады. Енді 5-ке тең бұл ақиқат қой. Ақиқат болғандықтан continue операторы орындалады да, ол өзінен кейінгі әрекеттердің барлығын орындамай кетеді. Яғни мынау 5 саны бізде экранға шықпайды. Яғни 4-ке дейін шыққан еді, енді 5-ке келген кезде continue операторы жұмыс істеді да, мынау операторды бізде орындамай тастап кетті. Бұл деген сөз, енді бұл оператор мынаның бәрін орындамай басқаруды циклдың басына берді. Яғни енді цикл санағышымыз біздің 6 мәнімен жалғасады. Яғни 5-ке келген кезде 5-ті тастап кетті. Енді цикл санағышының мәні енді автоматты түрде 6 болды. Енді одан кейін мына жерге 6 келеді. 6 5-ке тең емес, жалпы одан кейін 6 экранға шығады. Міне осылай 10-ға дейін жалғасады. Жалпы continue операторының жұмыс принципі осындай. Яғни ол өзінен кейінгі әрекеттердің барлығы, қанша әрекет болса да, мысалы үшін еді бір 10 шақты әрекет болса да, ол өзінен кейінгі орналасқан әрекеттердің барлығын тастап кетеді. Әрине мына шартымыз ақиқат болатын болса. Міне жұмыс принципі осындай. Бүгінгі біздің break және continue операторынан арналған бейне сабағымыз аяқталды осымен. Жалпы бұларды өздеріңіз бағдарламада қолданып көріңіздер. Әрине бұлардың бәрі уақытпен келетін дүниелер, қолданып көріңіздер. Кейін барып өздеріңізге негізінен түсінікті болады. Жалпы мен сіздерге келеді ау деген, яғни өздеріңіз алдарыңыздан шығады ау деген мәселелерді айтып кеттім. Сіздерге көмегі тиіп жатса, менің қуанышты болар едім. Сонымен бүгінгі біздің бейне сабағымыз аяқталды. Келесі сабақтарда кездескенше аман сау болыңыздар достар.